Қостанайда қонақ үй өртенді. Ғимараттан 10-нан астам тұрғын мен қызметкер эвакуацияланды. Қонақ үйдің шатыры отқа оранған. Тілсіз жауды ауыздықтау үшін тіпті аудандық өрт сөндірушілердің де күші тартылыпты. Оқиғаның мән-жайын келесі сюжетте. Қостанайда үш қабатты ғимарат өртенді. Оның ішінде кафе мен қонақ үй орналасқан. Мансард қабаттың ағаш конструкциялары, қонақ үй бөлмелеріндегі жиһаздар қызыл жалынға оранған. Шұғыл әрекет ету жедел жәрдем және газ қызметінің мамандары оқиға орнына дереу жетеді. Қазір өрт болған көше жан-жақтан қоршалып тасталыпты. Тілсіз жаудың шығу себебі анықталып жатыр. Ғимараттан 34 тұрғын мен қызметкер эвакуацияланған. По данному сообщению гарнизон был поднят. Өрт болған жерге суды үздіксіз беруді қамтамасыз ету үшін коммуналдық қызметтің су тасығыштарымен сыртқы өртке қарсы сумен жабдықтау көздерін қолдандық. Өртті ауыздықтауға жеке құрамның 47 адам мен 12 бірлік техникасы тартылды. Қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Ешкі медициналық көмекке жүгінбеді. Әлеметтік желде өрт болар алдында қонақ үйде атыс болды деген ақпарат тараған, тіпті адам өлді деген жазба да бар. Погондылар бұл фактіні бірден жоққа шығарды. Департамент полиции Қостанайской области. Қостанай облысының полиция департаменті қонақ үйде атыс болып, бір адам қаза тапты, үш адам жарақат алды деген хабарды жоққа шығарады. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері жалған ақпарат таратушыларды анықтап жатыр. Жалған ақпарат тарату Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 247 бабының 2 бөлігі бойынша 3 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі ең жоғары жазаны көздейді. Зардап шеккендер мен қаза тапқандар туралы әзірге ешқандай ақпарат жоқ. Өрт аумағы 400 шаршы метрді құраған. Алдын ала мәліметтер бойынша ғимаратта жылыту пешін пайдалану кезінде қауіпсіздікті сақтамау салдарынан жалын тұтанған. Мирман Романұлы, Эльмира Рахмешова, Елена Досова, Александр Грабрев, ТДК ХРК, телеарнасы.